Қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім. Бүгін сіздерге құйрық майды қалай маринаттаймыз және құйрық майдың пайдасы туралы қысқаша айтып кетуді жөн көрдім. Видеоны толық соңына дейін қарауға кеңес беремін. Өйткені құйрық майдың сіз білмейтін пайдасы өте көп. Ендеше бастаймын. Алдымен құйрық майды салқын сумен бір рет жуып аламыз. Кейін қазанға суды толтырып, қалауыңызша тұз салып, 2 сағатқа қайнатып пісіріп аламыз. Құйрық май піскеннен кейін түсіріп алып, сәл суытып тұздауды бастаймыз. Ол үшін бізге тұз, қара бұрыш, қызыл бұрыш, чеснок, паприка қажет болады. Осы айтылған заттардың барлығын бір ыдысқа салып араластырып аламыз. Піскен құйрықты 4 бөлікке бөліп, барлық жерін айналдыра тұздап бұрыштап аламыз. Құйрық май асхананың маңызды бөлігі. Оның дәмі мен пайдалы қасиеттері дәстүрлі тағамдарда ерекше орын алады. Құйрық майдың пайдалы қасиеттерін атап айтатын болсам, құйрық май ағзаға энергия береді, денені ауруларға қарсы қорғайды, ас қорытуды жақсартады, ас қорыту жүйесін қорғайды. Кейбір зерттеулер гастрит пен асқазан жараларының алдын алады. Видеода көріп тұрғаныңыздай қызыл бұрыш пен паприка екеуін бөлек ыдысқа араластырып алдым. 4 бөлікке бөлінген құйрық майды жақсылап бұрыштап, тұздап алып, жаңағы қызыл бұрыш пен паприкаға барлық жерін аунатып аламыз. Мінекей құйрық май дайын болды. Енді холодильникке 2-3 сағатқа қойып қоямыз. Видеом ұнап жатса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп кетіңіздер. Қазақша YouTube каналдың дамуына үлес қоссаңыздар деймін. Келесі шығарылымдағы пайдалы видеоны жіберіп алмас үшін подписация бөлімінің қасындағы колокольчикті басып қойсаңыздар болады.